жарасым жұптар көп қой енді бұл егізіле бізде, бірақ екеуіңіз әсіресе бір біріңізді қатты толықтырып тұрасыздар, мен риза болатыным. Енді ол өтірік емес, барынша бір бірімізді қолдауға тырысамыз. Мен негізі жалған нәрсені ұнатпаймын. Егер де көңіліме келіп қалған нәрсе болса, бірден айтам. Шыдау керек жерде әрине шыдайсың, өйткені оның ер азамат деген аты бар. Кей жерлерде мысалы үшін артық кетіп бара жатса да, басқа қылса да үндемей қалатын кездерім болады, бірақ уақыты келген кезде бір өзі айтылу керек нәрселер болды, айтылды. Сайыс болғаннан кейін, сосын дайындық қандай мұндай болғаннан кейін түсініспеушілік болып, кез келген жұпта болады ғой. Басқа жұптардың барлығы қатты бір-бірімен дайындалып жатқандығын көріп, күні-түні ұйықтамастан мынаны былай айтсақ қалай болады, мынаны былай айтсақ қалай болады деп соның жағын қарап жатқандығымыз болмаса, әйтпесе ол безберекетсіз бір келіспей жүрген жағдайымыз ондай жоқ. Бүгінгі бағдарламаның тақырыбы әйелдердің есімі туралы. Бұл ән негізі менің неме келеді. Маған ешкім ұнамайды, сен ұнайсың. Маған ешкім шыдамайды, сен шыдайсың. Маған шыдау негізі қиын. Мен әрине бұл әнді өзімнің сүйікті жарым, өзінің махаббатындай көріп, қадірлеп, құрметтеп, жақсы көріп, қолдап көрсетіп жүрген әйеліме, Бибігүлге арнаймын. Әр хабар сайын жарым міндетті түрде гүл шоқтарымен келіп тұрады, егер де қалада болса. Қалада болмаған күндері өзінің інілерін, бауырларын жіберіп жатады. Мен әр хабар сайын қауіпті аймаққа түсейік, мейлі қазылар алқасынан төмен баға алып қалайық, немесе көрерменнің дауысы жетпей қалып жатқан күнде де мен өзімнің отбасым үшін, жақындарым үшін әркез бірінші орында жеңімпазбын.
Қошеметтеріңіз Бейбіт Қорған және Гүлназ Әлімгерей. Ал, Мейрамбек Мырза, өзіңізден бастайық. Маған секілді. Өте ұнады. Енді біраз достарымыздың бүгін айтқан әңгімелерін, бүгінгі жасаған бізге көңіл күйлерін сыйлап атқан жұмыстарын бәрін көріп отырмыз. Ерекше бүгін айтып өтетін үлкен қойылым болды деп ойлаймын. Өте ризамын. Өте ризам. Рахмет, иә, керемет әсер алғансыз. Мен бірақ енді мына ән толғын туралы білмейді екен. Мен бірінші де естіп отырсам да... Төреғалидің орындауындаған. Төреғалидің өзінен де тыңдау керек, енді керек емес шығар енді. Мынадан керек. Өйткені мен бірінші де естіген сияқты болып отырмын. Тамаша орындау болды. Әдемі ән болды деп есептеймін. Иә, бірінші рет естігенсіз. Мен халыққа да ұнайды деп ойлаймын осы орындау. Рахмет. Өте ризам. Рахмет сендерге. Толқыным деген ән Толқын ханымға ерекше ұнаған сияқты. Негізінде бүгінгі кеш маған арналған сияқты. Иә. Аягөзім де бар, менің туған жерім Аягөз. Қамажайым да естілді осы жерде, орындалды. Толқыным да деген ән. Жаңа шынымен де мен де бұл әнді бірінші рет естіп отырмын. Негізінде сөзі де әдемі. Сондай мазмұны терең, мына көңілге жағымды ән, қойылым да жақсы болды. Ана екі кішкентай бала, сендердің жас шақтағы, сол өздерің кішкентай ұл мен қыз, сондай бейнені көрдім. Жақсы, әп-әдемі. Жақсы негізінде жаман болған жоқ. Рахмет. Рахмет. Пікіріңізге, Тұңғышбай мырза. Бұл әнді бәрімізді жаңадан тыңдаған сияқты болып отырмыз, өйткені әннің әдемі көрінгенде бір жағынан. Егер бір бұрын айтып қойып құлағыңа жағымды болса, қалай айтар екен деп сынап отырасың ғой. Сондықтан сендер бүгін өте орынды ешкім тыңдамаған, онша Төреғалидан басқа ешкім айтпаған әнді айтқандарың өте жақсы болды. Соның үстіне менің бүгін қуанып отырғаным. Бейбіт пен Гүлназ күн қабар сайын өсіп келе жатыр. Бүгін Бейбіт өте жоғарғы деңгейде болдың. Гүлназ, сен қасында тіпті әдемі болып оны қолдадың. Бүгінгі әндерің өте әдемі болды. Маған өте ұнады. Тіпті не жоқ дәлгі, кінәрат жоқ сияқты. Таза орындауларың, актерлық шеберліктерің. Енді әуенді музыкадағы бір кішкентай кілтипандар болса, мына екі әнші сезіп қоятын еді, ол жағын айтқан жоқ. Өйткені бұл ән жүректен шыққан болар. Екеуінің бүгін бұрынғы хабарлардағы айтқандарының да биік көрінгендеріңді негізі дұрыстаймын. Рахмет. Рахмет пікіріңізге. Осындай кезде мынау осы жақсы әннің төңірегінде біздің қазақ халқы әнші ғой. Мынау 19 мамырда Қарағандыда енді жаңадан келе жатқан күшті жоба Қазақстан дауысының іріктеуі болады екен 19-нда Қарағандыда, 22-сінде Жезқазғанда болады екен. Ұлы таудың төңірегінде өңшең әнші күйші жұрт қой ол жақ. Сондықтан міне сол жақты мекендеген халыққа тағы да мен өз тарапымнан жаңағы жарнама жасайын. Ән тек мен өзім қатыса алмаймын. 59-дан асып кетіп едім де. 16-дан 59-ға дейінгі әнші болам болмасам да әнші сүйем, әнді сүйем деген қазақтың ұл қыздарына осы жобаға қатысуларына шақырамын. Рахмет пікіріңізге. Сіздерді сахна сыртында әріптестер күтіп отыр. Сәттілік.